Бөлінбейік ағайын. Өлеңнің авторы ақын Жәрдем Ақбисенов. Жауға шапқан ұрандап, майлы байлап, бірге жүрген жеңісті бірге тойлап, тараған байсардан кетер ұрпағы, ертеңгі бірігіңдер күнді ойлап. Ұлы көш басталады Алтай таудан, ата мекен Сібірде бабам қалған. Қазір оп деп өзгерген атауы да кет өзенін шағалай мекендеген. Массагеттің ұрпағы бабаларым кет бұғы кер бұғыдан тарағанмын. Жошы ханның сардар аяу болғандығын ұлы тарих бетінен сараладым. Рух дел қайтпаған ау беті жаудан, кескілескен шайқастай ау жеңісті алған. Омбы томбы селебі кемер еділ бұрынғы қазағымның жері болған. Тарихымыз бұрмаланды, қудаланды, өшірді шежірені жылнаманы. Адастырып байсар аяу ұрпақтарын, қара сақал ерім бетте қайта жазды. Бодандықта ұстады орыс келіп, тарихын білмесін деп әрбір қазақ. Бош жанамды үш байға тигізді ғой, кете бике деген даяу ойдан шығарды. Шөмекейдің аруы Бош жанамыз байсары бабамыздың адал жары. Бозаншар мен майлы бай қосыл туып, жарқырап ашылғанды елдің бағы. Майлы бай жау қолынан мерт болды да айналды бар кетенің ұранына. 21 ұрулы ел жауға шапса, желбіреді жеңістің байрағыда. Адам қожа, түмен қожа, той қожадан таралған байсарының ұрпақтары. Ойылсағы жем өзені сыр жайықты, мекендеген қазақтың ау бір бұтағы. Ақиқатты айтатын уақыт келді, байсары кетер ұрпағы түрегелді. Ал тәлімге қоспаған бабаларым, байсары кетемен ел біргемеді. Бабамның аманаты жетті бізге, оянды ұлттық сана ашық көзде. Орындайық кет бұғының балалары, тарихты айқындайық енді бірге. Бөлінбейік ағайын, бөлінбейік, жоғымызды бәрімізде түгендейік. Бәрі-бірімізге біріміз сүйеу болып, жалғандықты ел болып жүгендейік. Түбіміз бір түркіміз, кетемізде жігерлі еліміз түспеген еңсемізде. Бірге туған бауырымыз бір атадан,